Сәлем достар, сіздермен бірге Олжас Менғали. Мен мұрнымды қалай емдеймін? Ол үшін маған су керек, содан кейін фуроцилин керек, система для промывания полости носа керек, мынандай ілгіш керек. Егер де сіздің мұрныңыз бітеліп тұратын болса, қатты бітеліп тұратын болса, онда міндетті түрде мынандай тамшылар керек, өйткені мұрынды ашу керек. Егер де сіздер мұрынды ашпайтын болсаңыздар, жудың не, жумадың не, ол ешқандай пайда жоқ. Сонымен суды құясың, фуроцилинді мен 5-еуін пайдаланам, 5 таблеткасын саласыз, оны ертесіз, ерткеннен кейін мына системаның ішіне құясыз, құйғаннан кейін мына ілгішке іліп, мынандай нәрсеге, енді біз Алматыда тұрамыз, сол себепті мынандай нәрсеге іліп қойасыздар. Іліп қойғаннан кейін бұдан мынандай су ағызатын нәрсесі бар, тоқтататын суды ағызатын нәрсесі бар. Фуроцилинді ағызған кезде сіңбіруге болмайды. Тағы бір ескертемін сіздерге. Бекерден бекер, өйткені егер де сіңбіретін болсаңыздар, онда фуроцилин басқа жаққа кіріп кетуі мүмкін. Міндетті түрде шыдайсыз, бір мұрынға саласыз, содан кейін мүмкіндік бар болса, міндетті түрде аузыңызды ашу керек. Егер де аузыңызды ашпайтын болсаңыздар, ол қосымша қысым болады. Оң құлаққа немесе сол құлаққа кәдімгідей қысым болады. Содан кейін ақырында бәрі біткеннен кейін, содан кейін ғана сіңбіруге рұқсат. Сіңбірген кезде оның техникасы бар, мен сіздерге айтайын. Бір мұрынды жабасыз, содан кейін қатты сіңбірмейсіз, және ауызды міндетті түрде ашу керек. Егер де аузыңызды ашпайтын болсаңыздар, онда құлаққа кәдімгідей әсер етуі мүмкін. Содан кейін екінші мұрынды да тура солай емдейсіздер. Ауырмаңыздар, жақсылықта кездесейік, сау сәлемет болыңыздар. Мен өз мұрнымды тазалайын деп отқаным ғой. Өзім не пайдаланам, соны ғана айтамын.